Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Сіздермен бірге Астана қаласының физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің биология пәнінің мұғалімі Дырымбаева Бейбіткүл Қаділбекқызы. Сіздердің назарларыңызға 7-ші сынып оқушыларының зерттеу дағдыларын қалыптастыру және де оны қалыптастырушы жиынтық бағалау атты семинарды назарларыңызға ұсынамын. Әлем жылдам өзгеруде. Соған орай білім мазмұны да өзгерді. Бұрынғы өмірлік білім формуласы өмір бойы оқу формуласына ауысты. Ол деген сөз біздің алдымызда жаңа міндеттер тұр. Яғни біз алдымыздағы балаларды ойлана білуге үйретуіміз керек. Олар кез келген проблеманы көре білу керек, анықтап, оған шешу мақсатын анықтау керек. Және де сол мақсатқа жету үшін стратегиялар мен әдістерді сауатты таңдай алу. Сонымен қатар мотивациясы жоғары, табыс пен жетістікке жетуге ұмтылатын, биология тілімен айтқанда доминантты тұлғаны тәрбиелеуіміз керек. Сонымен қатар доминантты бола тұра ол бала командада, яғни ұжыммен жұмыс жасау қасиетіне ие болу керек. Бұл айтылған құзыреттіліктер зерттеу дағдысы деп аталады. Бала тумысынан зерттеуші. Ол туғаннан жаңалыққа құмар, жан-жағын танып білуге құштар болады. Бұл оның табиғи қасиеті. Батыстық халықаралық университеттер мен жұмыс берушілерден үміткерлерге қоятын басты талаптарын сипаттап беруді сұраған кезде, олардың жауаптары үміткерлердегі бойындағы сыни ойлау дағдысы мен ұжымда жұмыс істеп алу қасиетін жоғары бағалаған екен. Бұның барлығы балалардың бойындағы зерттеу дағдыларынан қалыптасады. Семинардан күтілетін нәтиже, семинарға қатысушылар 7-ші сынып оқушыларындағы зерттеу дағдыларына не жататындығын және оны қалыптастыру әдіс тәсілдерін, қалыптастырушы жиынтық бағалау жолдарын үйренетін болады. 10-ші және 12-ші сынып түлектерінің тапсырған емтихан нәтижесін қорытындылаған талдау барысында анықталғаны біздің оқушыларымыздың теориялық білімі мен практикалық экзаменнің арасындағы үлкен алшақтықты көрсетті. Яғни біздің балаларымыздың теориялық білімі болғанымен, соны зертханалық жұмыс барысында көрсете алмауы үлкен проблема болып отыр. Сондықтан да бүгінгі семинар барлық әріптестерім үшін өте өзекті деп ойлаймын. Осы тарапта біздің ең басты басшылыққа алатын құжаттарымыз, біздің білім кіріктірілген білім беру бағдарламасы. Осы кіріктірілген білім беру бағдарламасында оқушылардың бойында қалыптастырылу қажет барлық зерттеу дағдылары сипатталып көрсетілген. Оқушылардың бойында зерттеу дағдыларын қалыптастырудың бірнеше әдіс тәсілдері бар. Соның бірі сабақ көлемінде жүретін тәжірибе мен зертханалық жұмыстар. Зертханалық жұмыстарды жүргізудің үш кезеңі болады. Бірінші кезеңі дайындық, яғни жоспарлау кезеңі. Екінші кезеңі мәліметтерді жинау. Үшінші кезеңі қорытынды жасау. Зерттеу жұмысын жоспарлау ең негізгі кезең болып табылады. Себебі зерттеу жұмысының зерттеу сұрағын, гипотезасын, болжамын анықтау өте маңызды. Осы орайда 7-ші сыныпта өткен адам іс-әрекетінің табиғатқа әсері атты тақырыпта жүргізілген зерттеу сабағын назарларыңызға ұсынғым келіп отыр. Алғашқы тапсырмамыз мынадай болды. Қазір барлығымыз бөлменің сынып бөлмесінің қабырғаларына әр жеріне әртүрлі тақырыпта суреттер ілінген. Қазір біз сол суреттерді мұқият қараймыз, жаңағы қорытынды жасауға асықпаймыз, иә, сонан кейін соның барлық суреттерді қарап шығып бір ортақ қорытынды жасауымыз керек. Не болмаса бір проблема шығу керек сол жерде. Қандай проблема шығарамыз? Әркім өзінің ойында болсын. Сонан кейін жаңағы ойымыз айтқан кезде бір біріміздің ойымызды қайталамаймыз. Сонан кейін ойымызды неғұрлым жинақтап қысқа да нұсқа ғылыми тілмен жеткізуге тырысамыз. Сонан кейін қазір мына топ бастайды, мына жақтан бастайды, ана үшінші топ арт жақтан бастаймыз, мына топ не мына жақтан бастаймыз. Е, бір бірімізге кедергі жасамай, бір бірімізге байқатып қалмай
проблема шығып тұр осы суреттерді қарайтын болса. Ойымыз жинақтадық па, дайынбыз ба, кім бастайын? Айта ғой. Ойымша, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы және проблемасы, және адамзаттың проблемасы, ол адамның табиғатқа көмегі және қалай біздің балаларымызға табиғаттың көмекшісін өсіруге болады. Біздің тақырыбымыз ол ұшан табиғатты сақтау және оны сол табиғатқа біздің адамдардың әсері. Оны біз қай суреттерден көрдік? Ол қандай қалай білдің сен ондай тақырып екені? Себебі анда бір суретте зауыт салынды және көлік салынды. Ал онда біз адамдар жұмыс істейміз және көлікпен біз жүреміз. Зауыт жай ғана салынып тұр ма? Әлде именно несі салынып тұр зауытты? Оның түтіні салып тұр, түтіні қышқыл шығарып бұлттарға апарады. Сол жаман ауа райына, жаман табиғатқа әкеліп соғады. Ауаны ластайды деп ойлаймыз, иә? Ал көліктің артынан да түтін шығады, ол табиғат сақтайды. Жарайды. Тағы кімде қалай ойлай? Мынау топтың үйлендіруіміз тағы кімде ой бар? Айта ғой. Менің ойымша, бұл суреттерде адамдар табиғатқа және қоршаған ортаға жақсы да жаман да әсер береді. Себебі бұл жердегі кейбір суреттерде ормандар өртеніп жатыр, ал кейбіреуінде зауыттар мен машиналар түтін шығарып жатыр, ал кейбір суреттерде балалар, адамдар ағаштарды отырғызып, оларды қорғап жатыр. Сонымен қорытынды ойын қандай болды? Мәселе біз қандай болып көтерген тұрған? Адамның табиғатқа әсері. Адамның табиғатқа әсері екен. Өте дұрыс айтады, рахмет. Сонымен бүгінгі біздің тақырыбымыз адам әрекетінің қоршаған ортаға әсері болмақшы. Түсінікті ме? Енді бүгін біз алдарымыздағы біз зерттеу жұмысын жүргіземіз. Тәжірибе жасаймыз. Сонан кейін қарап, жаңағы біздің шығарған тақырыбымызбен байланыстырып, алдымыздағы құрал-жабдықтарға қарап, біз зерттеу сұрағын шығаруымыз керек, біз нені зерттеген тұрмыз. Жаңа Жүсіптің бір сөзінде айтып кетті. Бұлттарға барады, улы газдардың барлығы аспанға көтеріледі де бұлттарға барады. Одан ары қарай қандай құбылыс болуы мүмкін? Балаларымыз, сіздер 4-ші сыныпта, 6-шы сыныпта оқыдыңыздар ол табиғи құбылыс туралы. Кім айтамын дейді? Менің ойымша ол түтін ауаға көтерілгеннен кейін жауын шашын болады. Әне ашамызда түсінбеді түрі. Қарайға шоң түсіндіп бер, сол суретте не тұр бізде? Осы суретте мұны көлік, мұны зауыт, олардан түтін шығып, ауаға барып, олар жаңбыр түрінде ағаштарға жауып жатыр. Ағаштарға қалай әсер етеді екен ол? Ол ағаштарға жаман әсерін беретіні белгілі, өйткені ол жерде улы газдар бар. Улы газдар бар, сонымен ол құбылыстың аты қалай екен? Қышқыл жаңбыр. Қышқыл жауын екен, сол қышқыл жауынның әсерін біз бүгін көрмекшіміз. Балалар, отырау рахмет, енді қарай алдымыздағы құрал-жабдықтар қараймызда, біз бір зерттеу сұрағын шығарамыз. Балалар, есімізде ме, зерттеу сұрағы деген не еді ол? Енді әрбір ойланамызда зерттеу сұрағы қалай болады, соны әрбіріміз өзіміз жазып аламыз. Бұл жерде зерттеу сұрағы, менің ойымша бұл жерде қышқыл жауының табиғатқа әсері. Табиғатқа әсерін біз тәжірибе барысында қазір сабақтар үстінде көре аламыз ба? Зерттеу сұрағы қандай болды? Қышқыл тек қана ұлы қазірден болмайды. Тағы да лимон, лайм деген жемістерден болады. Сондықтан біздің сабақ сұрағымыз менің ойымша қышқыл жаңбыр өсімдіктерге қандай әсер береді? Қышқыл жаңбырдың өсімдіктерге әсері екен. Онда әрқайсымыз ойымызды жинақтап, өзіміздің зерттеу сұрағымызды жазып қояйық мына тарақққа. Сіздер өздеріңіз көргендей, оқушыларға берілген тапсырма, бөлме ішіндегі қабырғаларға жапсырған суретті мұқият қарап, сол суреттерді қорытындылай кезде келе сабақтың проблемасын анықтау болды. Осы сәтте оқушылардың зерттеу сұрағын құрастыруда ғылыми тілді пайдалануына үлкен мән берілуі қажет. Себебі зерттеу дағдысы
тек қане биология емес, сонымен қатар тіл, сонымен қатар математикалық сауаттылықты талап етеді. Яғни бұл жерде біз пәндердің кіріктірілуін көре аламыз. Зерттеудің келесі кезеңі гипотеза мен болжамды анықтау. Иә, сіздер қателескен жоқсыздар, гипотеза мен болжам. Гипотеза ол ғылыми деректерге сүйенген ғылыми тұжырымдама. Осы гипотезадан болжам шығады. Сіздерге мысалдың негізінде гипотеза мен болжамның аражігін ажыратуды ұсынамын. 7-ші сыныпта өсімдіктердің қоректенуі тақырыбына арналған тұжырымдама, гипотеза және болжам. Зерттеу сұрағы. Тыңайтқыштар өсімдіктің биік болып өсуіне әсер ете ма? Гипотеза. Тыңайтқыштар өсімдіктің биік болу өсуіне әсер етеді. Болжам. Егер мен қызанақ өсімдігіне топыраққа тыңайтқыш енгізетін болсам, онда бұл өсімдік тыңайтқышы жоқ топыраққа өскен қызанаққа қарағанда биік болып өседі. Яғни осы мысалдар арқылы біз көрімізге болады болжам мен гипотезаның арасында өзгешелік бар екенін. Көп жағдайда бізде қазақ тіліне гипотезаны болжам деп аударады. Бірақ та бұл жоғары сыныпқа барған кезде балаларға үлкен қателік болып саналады. Сондықтан біз 7-ші сынып оқушыларына осыны қазірден бастап аражігін ажыратып, оларды ажырата білуіне көмектесуіміз қажет. Және де балалардың құраған гипотезасын, болжамын бағалаудың критерийлері бар. Қазір сіздердің назарларыңызға осы 7-ші сынып оқушыларының тап осы зерттеу жұмысында жасаған гипотезасы мен болжамдарын өзін-өзі және бірін-бірі бағалау тәсілін ұсынамын. Гипотеза мен болжамның айырмашылығы қандай деп айтып едік? Гипотеза деген ғылыми деректерге сүйенген тұжырымдама. Есімізде ма? Ал болжам деген қандай сөздермен болу керек еді ішінде, не деп айтып? Егер, онда деп айтқанымыз, түсінікті ме? Ал енді бір минут уақыт ойланамыз да, әркім қандай гипотеза ұсынады екен біздің, тап осы біздің жұмысымызға. Әркім өзінің гипотезасын жазады. Қандай қып жазады екенбіз? Гипотезамызды жазайық, әркім ойланамыз да, өзіміздің гипотезамызды жазамыз, тап осы жұмысқа. Бағалау парағы берілген. Сол бағалау парағында гипотезаны бағалау деген кесте бар, критериялар берілген. Енді біз бір-бірімізбен парағымызда алмастыра қояйық та, көршіміздің гипотезасы қаншалықты дұрыс екенін бағалайық. Қане, бағалауды оқимыз да, критерияға оқып, қайсына ие, қайсына жоқ қойдық, сонасын сіз түсіндіріп береміз. Менің көршім алуа қышқыл жаңбыр табиғатқа өте жаман әсер тигізеді деген гипотеза жазған. Менің ойымша бірінші сипаталардың біріншісінде гипотеза осы тақырыпқа қатысты ғылыми деректерге негізделген бе деген сұрақта мен жоқ деп ойлаймын. Себебі мұнда оның гипотезасында ғылыми деректер жоқ сияқты. Жарайды, сөйтіп ойлаймыз, келесіңіз бе басқаларымыз? Иә. Так, келесі. Келесі сипаттама бойынша оқи ғой. Бәрі қалғаны сәйкес келіп тұр ма? Иә. Оқи ғой. Сіз ұсынған гипотезадан кемінде бір болжам жасауға бола ма? Менің ойымша болады. Гипотеза негізделген жасалған болжамды тәжірибе барысында тексеруге бола ма? Біз оны істейміз. Сонда кейін? Иә. Иә. Сонда төрт критерийдің, үш критерийдің екеуі иә, біреуі жоқ. Иә, ал оған келіссек, онда қанымызды жаңа жазған гипотезамызды қайтадан жөндеп көрейік. Бірақ басқалар бар ма, жоқ деп жазған? Барлығымызды онда дұрыс жазылды деп ойлаймыз. Түсінікті ма? Енді осыдан қандай болжам шығаруға болады? Жаңа гипотезадан бізде болжам шығу керек. Болжамымыз сабаққа қатыспай отырған балалар, қандай болжам, кім ұсынады болжамды? Болжам, қандай болжам ұсынуға болады? Егер біз ұзақ уақыт бойы бір өсімдікті сумен суарып отырсақ, ал бір өсімдікті қышқыл сумен суарып отырсақ, онда
қышқыл судың кері әсеріне байланысты өсімдік қорай бастауы мүмкін, немесе өспеуі мүмкін. Ал сумен суарып отырған өсімдігіміз өсіп, бүгінге көрінді. Жақсы, тамаша. Е, келісеміз бе? Балалар, осы болжамды бағалап көрейікші, қалек. Әрі өзінікін бағалайды. Жаңа бені болмаса, жаңа біздің айтқан ортақ үйге болжамды бағалап көрейік. Қаншалықты сәйкес екен. Қандай баға болды? Егер болжам, егер бір өсімдікті қышқыл сумен, ал екінші өсімдікті таза сумен суарса, қышқыл сумен суарылған өсімдік құрап қалады, не өспей қалады? Бірінші критерий. Сіз ұсынған болжамда тәуелсіз және тәуелді айнымалылар қамтылған ба? Я қамтылған тәуелсіз ол. Жай су, таза су және қышқыл су. Қандай мөлшерде құятын? Ал тәуелді айнымалылар ол екі гүл. Болжамдағы тәуелсіз және тәуелді айнымалар өлшене ме? Су миллилитрмен өлшенеді, ал гүл санмен және оны бейтігімен. Екі гүл. Қандай сандық көрсеткіш бар? Сантиметр. Оның несін өлшей аламыз біз? Оның бейтігін. Бейтігін өлшей алар екеміз, е? Сонан кен балап келсек же, қандай миллилитр дейді тәуелсіз айнымалының қандай көрсеткіші болуы мүмкін? PH. Е, біз оның қышқылдығын өлшей алады екеміз. Ол сандық көрсеткіш пе? Е. Яғни біздің жазған болжамымыз дұрыс па екен? Дұрыс екен. Зерттеудің келесі кезеңі айнымалыларды анықтау. Осы жерде балаларда дағды қалыптасу керек. Олар зерттеу тақырыбын, зерттеу сұрағын, жаңағы болжамды анықтағаннан кейін айнымалыларды анықтайды. Айнымалылар тәуелсіз, тәуелді және бақыланатын. Тәуелсіз айнымалыны анықтаған кезде оқушылар «Мен нені өзгертемін» сұрағына жауап беру қажет. Тәуелді айнымалы анықтаған кезде «Мен нені бақылаймын». Бақыланатын айнымалыларды анықтау «Мен нені өзгертпеймін» деген сұрақтарға жауап беру арқылы олар анықтай алады. Келесі видео үзіндіде мен сіздерге оқушылардың айнымалыларды анықтау тәсілін көрсеткім келіп отыр. Рахмет, Құрағой. Енді келесі кестені толтырамыз. Ол нені анықтауымыз керек екен? Айнымалылар. Айнымалылар бізде қандай бар жаңа жасыптың айтқандай? Тәуелсіз, тәуелді, сонан кейін үшінші бақыланатын. Тәуелсіз дегеніміз тағы да қайталап жүрген үшін не еді? Мен өзгерте алатын көрсеткіш, ол айнымалы ол тәуелсіз болады екен. Ал біз өзгерте алмаймыз, ол біз өзгерткен айнымалыға тәуелді нәтижесі өзгереді ғой. Біз оны бақылаймыз. Тамаша, келесі үшіншісі не өте? Бақыламаймыз. Мен өзгертпеймін. Нені өзгерте алмаймыз бұл жағдайда айтамыз? Өсімдік. Иә, қандай өсімдік? Зерттеу дағдыларының қатарына оқушылардың сол құрал жабдықтарға қарай отырып, осы жұмыс барысында қандай қауіптер төнуі мүмкін, және де оны қалай азайтуға болады деген сұраққа жауап бере алуы өте жоғарғы дағдылардың бірі болып табылады. Себебі олар ең жоғарғы Блум таксономиясы бойынша жоғарғы дағдылардың бірі бағалау болып табылады. Яғни олар қандай қауіп төніп тұрғанын бағалау керек, және де оның қалай алдын алып азайтуға болатыны туралы айту керек. Келесі видеода сіздер оқушылардың қауіп-қатерді анықтау және оны қалай азайтуға болады деген сұраққа жауап беру сәтін көре аласыздар. Балалар, енді қазір алдымыздағы құрал жабдықтарға қараймыз. Зерттеу жұмысында біз не істеген тұрғанымыз анықталды. Енді осы жұмыста біздің денсаулығымызға қандай қауіп-қатер төнуі мүмкін және де оны қайтып азайтуға болады, ойланайық. Қандай қауіпқа дейтін өмін көрде? Біз лимон қышқылымен жұмыс жасағанда, ол бізге көзімізге немесе тағы бір дене мүшімізге
Көзге түссе, онда көзіміз ашиды. Ашиды сол үшін не істеуге болады? Сумен жууға болады. Сумен жууға болады. Ал ол сол түспеу үшін не істеуге болады? Ақырын жұмыс істеу, көзілдірік кию. Көзілдірік киюіміз керек екен. Ендеше қазір қаламымызды қоямыз, қағаздарымызды бір жағына қарай жинап қоямыз да, зерттеу жұмысына кірісеміз. Құрметті әріптестер, сіздер көрген оқушылардың іс-әрекеттерінің барлығы зерттеу жұмысын жоспарлау, яғни бірінші кезеңінде атқарылатын жұмыстар. Ең алғашқы зерттеу жоспарын дұрыс анықтау сәтті зерттеудің алғышарты болып табылады. Енді келесі кезекте зерттеуді жүргізу, яғни деректерді жинау және қорытынды жасау болып табылады. Осы бүгінгі семинарымызда біз зерттеудің бірінші кезеңін талдадық. Енді зерттеудің екінші және үшінші кезеңдері біздің семинарымыздың келесі жалғасында көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет.